Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Бүгін біз сіздермен тағы да бір кезекті нұсқаны талдаймыз. Қазақстан тарих пәні бойынша. Бірінші сұрақ, ежелгі адамдар болып табылатын питикантроп, синантроптардың атауы. Бұл жерде өте дұрыс белгіленген жауап, тік жүретін адамдар. Синантроптың отаны Қытай, питикантроптың отаны Индонезиядағы Ява аралы. Сақ тайпаларына қарсы соғысқан билеуші Александр Македонский. Өте дұрыс жауап. 4 БЗБ бізге келді. Македонский 4-ші ғасырда. Оның тарихшысы Ариан. Тарихшысы Ариан Александр Македонскийдің. Түркеш қағанатының қағаны. Жауап дұрыс. Сұлу. Оны арабтар сүзеген деп айтқан. Түркеш қағанатының астанасы Суяб деп аталады. Түркеш қағанаты өмір сүрді 704-756 жылдары. Қытай тауары, әрине ол білесіздер, алғашқы ол жібек жолы іске қосылды БЗБ 138 жылы. Қытайдың патшасы У Ди Цунда. 15-ші ғасырдың екінші жартысында саяси жағынан нығая түскен мемлекет, әрине ол Қазақ хандығы. Құрылған жылы 1465-1466. Қазақтың алғашқы хандары Керей мен Жәнібек, оның барлықтарыңыз жақсы білесіздер. Сұрақ келеді кейде, Қазақ хандығының 550 жылдығы қай жылы тойланды? 2015 жылы. Келесі. Қазақ хандығында бірнеше ұлысты құрған басқару жүйесі. 100 дұрыс жауап. 18-ші ғасырдың 40-50 жылдар патша үкіметінің солтүстік шығыс Қазақстан жеріне де орнатқан бекініс шебі. Дұрыс жауап. Ертіс шебі. 1867 жылы уақытша ережеге сәйкес құрылған облыс. Негізі облыстар деп айтуға болады. Ол Сырдария және Жетісу. Жауап дұрыс болады. 1916 жылы ұлт азаттық көтеріліс кезінде Жетісудағы қозғалыс басшыларының бірі Бекболат Әшекеев. Дұрыс. Ал Амангелді Иманов бізде Торғайда. Торғайда. Алматы қаласындағы мемлекеттік опера және балет театры кімнің есімі берілген дейді? Ақын Абай Құнанбаев. Абай Құнанбаев өмір сүрді бізде 1845-1904 жылдары. Келесі. 1989 жылы шілдеде жұмысшылар бас көтеру өткен қала Қарағанды. Жауап дұрыс. Ал жаңа өзен дәл осы 89, бірақ айы маусым айында. Сонымен 1989 жылы маусым және шілде айларында жұмысшылардың бас көтеру өткен қалалар жаңа өзен және Қарағанды. Жаңа өзен тағы да бізге сұрақта келеді. Жаңа өзен алғашқы мұнайын берді 1965 жылы. Шанхай қаласындағы алғашқы 5 мемлекеттің бас қосуы өтті 1996 жылы. Дұрыс айтасыздар. Дұрыс жауап. Жауап Қытай мемлекеті. Қытайда өткен алғашқы бас қосу. Шанхай ұйымына Қазақстан, Ресей, Қытай, Қырғызстан, Тәжікстан кірген. Кейін ол мемлекеттерге Өзбекстан қосылған. Үйсіндерде егіншілік болғандығын дәлелдейтін дерек. Қоныс ол Ақтас. Өте дұрыс. Үйсіндер өмір сүрген жер. Жауап балдар Жетісу. Сақтардың орнына Жетісуға келген үйсіндер. Орта ғасырда орыс жерінде қоныстаған половшылар деп атанған қай тайпа? Қыпшақтар. Өте дұрыс. Европалықтар қыпшақтарды кундар, командарлар деп айтқан. Алтын ордада әскери іспен айналысатын лауазым иелері. Олар дұрыс жауап. Беклер бек. Алтын орданың астанасы Сарай Бату және Сарай Берке деп аталған. Сарай Бату және Сарай Берке Алтын орда астаналары. Орта ғасырларда егіншілік өркендеген өңір. Жауап дұрыс. Шу. Өте дұрыс. Қазақстан мен Қытай арасын байланыстыратын су жолы. Әрине іле. Омен сауда жасаған ұйғыр көпесі Вали Ахун Юлдашев. Балдар, іле су жолы іске қосылды 1883 жылы. Ұлы Отан соғысынан кейін тері илеу кәсіпорындар салынған қалалар. Дұрыс. Жамбыл, Павлодар. Жауап өте дұрыс. Мына Павлодар қаласы бұрын Коряков деп аталған. Коряков 1720 жылы негізі қаланған.
1991 жылғы тамыз бүлігінің нәтижесі. Жауап дұрыс, одақтық шарт жасалмады. Тамыз бүлігі 19 тамызда болған. Тамыз бүлігі. Мәтін. Хан 1368-1369 жылдар өз атына Сығанақ қаласы теңге соқтырады. Және мынау Мамай жеңе алмайды. Алтын орданың уақытша билеушісі Мамайды жеңе алмайды дейді. Сонымен бұл жерде балдар жауап болады ма? Алтын орданың ханы тоқтамыстық билігінің нығаю. Бұл жерде жауап әрине дұрыс. Ал бастан бір айтылып өтейін. Ежелгі адамдар болып табылатын питикантроп, синантроптар болып тік жүретін адамдар. Сақ тайпаларына қарсы соғысқан Александр Македонский, бұл грек келеді жағы. Сұрақ келеді кейде, сақтармен соғысқандар БЗБ 6-шы және 4-шы ғасырда кімдер? Парсылар мен гректер. Парсылар БЗБ 6, гректер БЗБ 4. Сонымен Македонскийдің тарихшысы Ариан. Түркеш қағаны Сұлу. Алғашқы Қытай тауары Жібек. 15-ші ғасыр 2-ші жартысында құрылған мемлекет Қазақ хандығы. Бізге ол туралы жазып кеткен Мұхаммед Хайдар Дулати, еңбегі тарихи Рашиди. Бірнеше ұлыс 100. Мына 18-ші ғасырдың 40-шы 50-шы жылдарындағы патша үкіметі солтүстік шығыс Қазақстанда салдырған бекіністері ол Ертіс шебі. 1867 жылы ережеге сәйкес құрылған облыстар Сырдария, Жетісу. Осы 1867-68 жылғы ережені бекіткен 2-ші Александр. 1916 жылы көтерілістің Жетісудағы басшысы Әшекеев, Торғайда Амангелді Иманов. Алматыдағы опера және балет театры Абай Құнанбаевтың атында Абай өмір сүрді 1845-1904. 1989 жылы шілдеде жұмысшылардың бас көтеруі өтті Қарағандыда. Шанхай алғашқы бестігі Шанхай қаласында бас қосты 1996 жылы. Ол Шанхай бестігі деп аталған. Қазір Шанхай ынтымақтастығы ұйымы. Үйсіндердің егіншілігі Ақтас, үйсіндер Жетісуда тұрған, орыстар қыпшақтарды половшылар деген, Алтын Ордада әскери іспен айналысатын адам Беклербек, егіншілік өркендеген өңір Шу, су жолы Іле, Тері, Жамбыл, Павлодар, 91 жылғы тамыз бүлігінің нәтижесі одақтық шарт жасалмады. Және мәтіндегі тарихи оқиғаны анықтаңыз дейді, бұл жерде балдар жауап болатыны Алтын Ордада тоқтамыстың билігінің нығаюы. Барлық бітірушіліктерге алдағы ұлттық бірыңғай тестілерде сәттілік тілеймін.